Сәлем достар, сіздермен бірге жасан Суинграев. Мен бүгін сіздерге VK-ның қазақша түрін көрсететін боламын. Ол үшін бізге осындай программа қажет. Бұл VK-ның ссылкасы менің VK парақшамда болады. Міне VK кірейік. Осы ең алдымен мен осылайша доступно обновление деген обновление жасағым келмейді. Ал міне осындай болады. Новый смайликтер бар мынау қазақша VK-дан. Міне қазақша VK міне ссылкасын дайындап қойдым. Менде өзіңіз көріп тұрғандай міне ауман сурет тұр үстінде. Менде Android, бірақ осында дәл осындай болады. Мен оны кейін сізге көрсететін боламын. Осы ссылкаға кірейік. VK моды қазақша тіл бар. Өзіңіз группаңыз Вики страницасын көруге болып кетті мына телефонға. Міне Вики страницасын көруге болады. Жаңа смайликтер қосылды. Цветтерін өзгертуге болады. Бұның ерекшелігі музыка мен видеоны жүктеп алуға болады. Невидимка болады, яғни көрінбей отыруға болады. iPhone, iPad, Windows, Android мана айтқандай осылардың атына отыруға болады. Өзіңіз браузер кәдімгі VK сияқты браузері бар екен. Кімде сіз подписчикта отырсыз, соны көруге болады. Мен жаңа ғана осылай подписчикте отырған кезде бәрі өз подписчиктерім, мен подписчик болғанымдарымды алып тастадым. Қай күні тіркелдіңіз, соны көруге болады. Мен оны білмеймін қалай. Бірақ мысалы досыңыз қанша сообщение жаздыңыз, соны көруге болады. Сіздің подписчикке тақса, ол ответаға келмейді, ол друзьяға келеді. Бір сөзбен айтқанда бәрі де бар, ыңғайлы ВКонтакте. Енді мен сіздерге осы VK-ны қазақша аударуды үйретемін. Ол үшін міне кешіріңіздер. Ең басында біз настройканы басамыз. Содан соң настройка басамыз. Содан соң прочие дегенді басамыз осынан. Невидимка де болуға болады осында. Не прочие. Язык приложения деген кезде міне қазақ тілі болады. Не загрузка ВКонтакте дәл осылай біз қазақша түрге аударамыз. Қазір күте тұрыңыздар. Міне жаңа жазбаларды көрсету. Міне жауаптар осылай қазақша тілге аударамыз. Ал манаға сізден iPhone арқылы келтіру үшін біз былай істейміз. Windows, iPad арқылы істеу үшін қазір күтіп. Міне арқылы жазуға басамызды. iPhone дегенді басса, міне қараңыздар. iPhone арқылы жазамыз. Осылай жазуға болады. Жақсы. Менің профиліме кіріп, осылай қазақша VK деген ссылкаға кіруге болады. Және де мен сіздерге бір группа туралы реклама жаңалық жасайтын боламын. Ол группаның аты Android ойын бұзу. Бұл туралы осының ссылкасы біздің
Бұл группаның ссылкасы описаниеда болады. Осыған тіркеліп кетіңіздер, достар. Сіздер менде редактор бар, сіздерге ответ жазатын болады. Енді кешіріңіз, достар. Міне осылай біз қазақшаға тіркеле аламыз. Ал осы қазақша ВК-ның ссылкасы кіріп, қазақша ВК мене дегенге бассаңыз шығады. Сіздермен болған Жасұлан Сойын Граев, аман сау болыңыздар.